Барлықтарыңа салам достар, сендермен бірге мен Мико және де Black Russia проекті. Барлығымыз білеміз, алдыңғы видеода конкурс ойнатқан болатын, оның жауабы менің телеграм каналымда болды. Осы QR кодпен или менің описаниеда тұрған ссылкамен кіре аласыңдар. Ал бүгінгі видеода мен 31 июль, яғни келесі обновада шығатын барлық заттарды бүгінгі видеода көрсететін боламын. Сол себептен осы видеоға лайк басыңдар және де достарға таратуды ұмытпаңдар. Ең алдымен ойынға кірген кездегі фон, артқы фоны Ninja Warriors-тың түнгі қаласы деп айтуға да болады. Содан кейін 5 машина тұр, Porsche, Mustang, полицейские және де Lamborghini-лар. И артқы жағында бір Mustang-ға ұқсайтын бір машина тұр. Бұл машиналар обновада қосылады. Екінші кезекте ол Низкий автосалон. Низкий автосалон негізі Южныйда орналасқан еді, обновадан кейін ол Арзамасқа орналасады. Бір түрлі болып қалды, Арзамаста Низкий автосалон. Оның қасында еще средний класс бар, кішкене бір-біріне жақын болып қалды. Бұрыннан бері Низкий автосалон Южныйға үйреніп қалдым, сол себептен бұл обнова маған ұнамады. Үшінші кезекте бұл, яғни авторынок. Ол Каракиноға ауысайын деп жатыр 31 июль. Ендігі кезекте біз Низкий автосалонға және де бұға баратын болсақ, екеуінің арасы алыс болайын деп тұр. Содан кейін топ 1 АЗС, яғни авторынок пен Низкий автосалонның арасындағы АЗС-ның финкасы ендігі кезекте төмен болады. Ендігі кезекте Каракинода топ 1 7-де ма тұрған АЗС топ 1-ге ауысайын деп тұр. Төртінші кезекте ол Южный Конт. Көріп тұрғандарыңыздай ендігі кезекте ол трассаға қосылады. Сразу енді Южный Конттан 50 ящик толтырып, трассаға шығып, сразу Горельге бара аламыз. Жаңадан шығатын Жажда скорости деген ивент Ninja Warriors-тың Ж әрпінің астында орналасады. Жаңадан шығатын ивентте 2 ойын болады. Біріншісі Мастер дрифта, екіншісі Преступная погоня. Мастер дрифтада дрифт жасап финишқа барамыз 2 адам болып, ал Преступная погоняда полицейский болып қуалаймыз или полициядан қашып финишқа жетеміз. Осылайша 2 ойын бар екен. Алдыңғы ивентте де 2 ойын болған. Біріншісі қайық, екіншісі только вверх. Содан кейін 2 кейс қосады. Бірінші кейс первый маневр, оның басы сыйлығы Ferrari 308 GTB. Ал екінші кейс второй маневр деп аталады. Оның басы сыйлығы Lamborghini Countach 2022 деген бір Lamborghini екен. Тағы да басқа машиналар бар, бірақ осы сары болып тұр. Дәл осындай 2 кейс шығарады обновада. Сендерге қалай ұнады ма, ұнамады ма, бәрібір оны ивентте, бір штуктан тегін береді. Бәрібір ол тегін берген зат, андай күшті зат түспейді. Только андай ғой, бір онша емес заттар түсе ма, сондай. Бұл кейстер маған ұнамады бірақ. Ендігі кезекте обновада қосатын машиналардың фотоларын көрсетейін. Барлық машинаны көрсеткен жоқпын, оның барлығын көрсетем дегенше уже бір қартайып кетесіңдер деп айтпақ қойын. Ендігі кезекте скиндар мен аксессуарлар. Бұл жақта да мен до конца көрсеткен жоқпын, оның барлығын көрсетіп отсам, примерно видео ұзақ болып кетеді, сондықтан қысқартып кішкене тезірек істеп жатырмын. Ал келесі кезекте ивенттегі, яғни Жажда скоростидің 3-шісінде, міне 40-шы уровенде Калина Спорт деген бір бұрында Black бастап алған бір машинаны береді. Календарға келетін болсақ, бас жақтарының барлығы бірдей, соңында дәл осы Toyota Chaser Tourer V100 деген бір машина береді. Винилы бір жап-жасыл тонировка деп айтуға да болмайды, оны по-любому кейін қосқа сілтетеді ол барлығы. Ең бастысы ол казиноның өзгеруі. Міне көріп тұрғандарыңыздай разработчиктар істеп жатыр. Міне казиктің өзі бір әдемі болып қалайын деп тұр. Осы обновада или келесі обновада уже казикті дәл осылай қылады. Еще оның картасын бір Рублевка жаққа или Батыроваға қояды ғой. Қазірше осы жетеді деген ойдамын. Екінші частьті салайын ба, салма қойын ба, комментке жазып кетіңдер. Осы видео примерно бір 5000 просмотр жиналса, мен 10.000 Blackcoin-ға конкурс ойнататын боламын. Сол себептен екінші аккаунт ашып па, или достарыңа таратып па, осы видеоны 5000 просмотрға жеткізіп тастайық.